Армыстар, ардақтағайын, эфирде ел алдында бағдарламасы. Бүгінгі хабарымыздың басты тақырыбы облыстағы санитариялық-эпидемиологиялық ахуал туралы болмақ. Хабарға Батыс Қазақстан облыстық санитариялық-эпидемиологиялық бақылау департаментінің инфекциялық және паразиттік ауруларды бақылау және қадағалау бөлімінің бас маманы Асылжан Қуанышқалиева және осы департаменттің тамақтану объектілерін бақылау және қадағалау бөлімінің бас маманы Гүлжанат Ғатауова қатысып отыр. Студиямызға қош келдіңіздер. Мерекесімен, мынау келіп жеткен халқымызға үлкен халықтық сипатта тойланып жатырған мерекеде бас қосып жатырмыз. Енді дейтұрғанмен жалпы өңірдегі осы аурулардың түрі, санитарлық эпидемиологиялық ахуал қалай, жалпы осы жұқпалы ауруларға қатысты қандай алдын алу шаралар, жұмыстар жүргізіп жатыр, осы бақытта әңгімелей отырсаңыздар. Қайырлы күн, Гүлмира Жұмабайқызы, қайырлы күн көрермендер. Бүгінгі күні облыс бойынша аса қауіпті инфекциялар бойынша эпидемиологиялық ахуал тұрақты болып табылады. Яғни соңғы 5 жыл ішінде бізде аса қауіпті инфекциялар тіркелген жоқ. Сонымен қатар біздерде жаңағы вакцина арқылы басқарылатын инфекциялық аурулар бар. Ол бойынша эпидемиологиялық ахуал салыстырмалы түрде тұрақты болып табылады. Себебі бүгінгі күнде бізге белгілі да қызылша ауруы бойынша жалпы облыста эпидемиологиялық ахуал тұрақсыз болып табылады. Биылғы жылдың, осы 2024 жылдың басынан бастап, область бойынша қызылшаның 560 жағдай тіркеліп отыр. Яғни динамикалық түрде қарайтын болсақ, ағымдағы жылы жылдың басынан бұл аурудың динамикалық түрде көтерілу жаңа жағдайы бар. Яғни қаңтар айында жаңағы қызылша ауруының 177 жағдай тіркелген болса, ақпан айында бұл 221 жағдайға жетіп отыр, және наурыз айының бірінен осы бүгінгі күнге дейін 162 жағдайы тіркеліп отыр. Яғни бұл аурудың жаңағы динамикалық түрде жаңағы көтеріліп келе жатқанын көрсетеді да. Сонымен қатар жаңағы эпидемиологиялық зерттеулер, жаңағы жалпы мониторинг жұмыстарын жүргізген кезде жалпы аурушаңдылық 4 жасқа дейінгі балалар арасында тіркеліп отыр. Бұл жаңағы жалпы аурушаңдылықтың 36% құрап отыр. Сонымен қатар жаңағы біз аурушаңдылық тіркелген кезде міндетті түрде эпидемиологиялық жаңағы анамнез жинаймыз, эпидемиологиялық тексеру жұмыстарын жүргіземіз. Сол кезде көбіне жаңағы аурушаңдылық екпе алмаған балалар арасында тіркеліп отыр. Яғни екпе алмау себептері бұл кезде басым көпшілігі енді екпеден бас тартқандар бар. Сонымен қатар бір жасқа дейінгі балалар арасында да кездесіп отыр. Яғни бұл қызылшаға қарсы біздер бір жаста және 6 жаста балалар екпе алады. Солардың деген бір жасқа толмай қалған балалар арасында да қызылша ауруының жағдайлары кездесіп отыр. Сонымен қатар бүгінгі күнде біздерде облыста көкжөтел ауруы бойынша көкжөтелдің жалпы ағымдағы жылы көтерілу жағдайы бар. Яғни өткен жылда бізде көкжөтел жағдайы бұл жаңағы осы кезең бойынша тіркелмеген болса, биылғы жылы 2 айдың ішінде 6 көкжөтел жағдайы бар. Яғни бұл қызылша да көкжөтелде бізде жаңағы вакцинамен басқарылатын инфекциялар. Яғни бұларға қарсы бізде бүгінгі күнде ұлттық күнтізбеге сәйкес вакцинация жаңағы бар. Сонымен қатар басқа да инфекциялар бойынша жалпы эпид ахуал тұрақты, бірақ олар жаңағы біздің қоршаған ортада өзінің жаңағы бар болуына байланысты кездесіп отырады. Жаңағы салыстырмалы түрде басқа аурулар бойынша, яғни қатты көтерілу деңгейлері тіркеліп отырған жоқ, бірақ та айтып кететін жағдай бар. Облыста паразитарлық аурулар бойынша жаңа кездесіп отырады аурушаңдылық. Бұл деген аписторхоз, гамблиоз сияқты, аскоридоз сияқты аурушаңдылықтар бар. Сонымен қатар жаңағы бүгінгі күнде біздерде жедел ішек инфекциясы да бар да. Яғни біздерде жаңа қызылша мен көкжөтел деген вакцина арқылы басқарылатын инфекциялар болып табылатын болса, жедел ішек инфекция ол қарапайым жаңағы гигиеналық шараларды сақтау кезінде алдын алуға болады да. Жедел ішек инфекциясы өткен жылмен салыстырғанда бізде төмендеу деңгейі бар, 17%-ға дейін төмендеп отыр жедел ішек инфекциясы. Ал жаңағы бүгінгі күнде ол сонда да бұлардың кездесуі, яғни халық арасында жалпы гигиенаны сақтау қажеттілігінде бұл жедел ішек инфекциясын айтады ғой, лас қол ауруы деп та, қарапайым қол жуу ережелері, тағамдану, яғни жаңағы тағамдық токсика инфекция болатын болса, бұл жерде азық түлік таңдаған кезде жаңағы мерзіміне қарау, жаңағы сақтау, жаңағы үй жағдайында да дұрыс сақтауды қарастыру керек.
Және сатып алу кезінде де оның сұртқы түріне, жана органолептикалық қасиеттеріне де көңіл аудару керек. Осы арқылы біздер жаңағы инфекцияның алдын ала аламыз. Енді осы жерде айтып жатырсыз ғой, жаңа көкжөтел, қызылша ауруында жаңа көрсеткіштер бар деп. Бұрындары бұлар сирек кездесетін аурулардың санатында болатын. Қазір енді мына қызылшаның көрсеткіші өте көп деп айтуға болады. Өйткені бір жылдармен салыстырғанда республикалық деңгейдегі көрсеткіштермен де салыстыруға келеді деп айтып жатырмыз. Енді мынау одан басқа малдан жұғатын, жалпы жан жануарлардан жұғатын аурулардың түрі бар ғой. Мұндай аурулар қазіргі уақытта тіркелген жоқ па? Ондай аурулар бар. Мысалға деген жаңағы біздерде топырақ арқылы аскоридоз аурулар жұғуы мүмкін, және аписторхоз ауруы жұғуы мүмкін да, жаңа балық өнімдерінен. Бұндай да жаңағы аурулар тіркеледі, бірақ та олардың эпидемиологиялық ахуалы нашар деп айта алмаймыз бүгінгі күнде. Бірақ жиілік бойынша бұлардың қоршаған ортада олар жаңағы бар жаңағы инфекциялар, сондықтан да кездесіп отырады. Сондықтан қазір тағам өнімдерін ұсынғанда көбіне дүкен сөрелерінде жартылай жаңағы шикі өнімдер, не болмаса жылдам дайындалатын өнімдер, не болмаса сіз айтып отырғандай балықтың түріне қатысты да, мынау қазіргі жастар көбіне әуес болып келетін суши тағамдар дейміз ғой, енді теңіз өнімдерінен жасалатын тағамдар, бұларға қатысты адамдар қалай сақтық шараларын, жаңа қауіпсіздік ережелерін, сақтық шараларын қолдануы қажет? Жалпы деген, егерде деген тағам өнімдері дұрыс термиялық өңдеуден өтпеген болса, және шикілі пайдалану кездері болса, мысалы аписторхозда шикілі балық өнімдерін пайдалану кезінде жаңа жұғуы мүмкін, яғни термиялық өңдеуден өтпеген. Сондықтан да бұл жаңағы тағам токсикалық инфекцияларын болдырмас үшін біздер деген дұрыс термиялық өңдеуден өту керек оларды деген. Немесе жаңағы бұл жағдайда жаңағы шикілі түрде біздер деген жаңағы тағамдық түрінде қолдану жалпы кеңес берілмейді бұл тағамдарды. Егер де мысалға жаңа сіз айтып өттіңіз ғой, консервті өнімдерді жартылай термиялық өңдеуден өткен, бұларды қолдану кезінде де толықтай термиялық өңдеуден өткізу керек міндетті түрде. Жаңа алған кезде де мысалға консерв өнімдерінің бомбаждарының болуы да, мысалға сыртындағы жаңағы темірі болады ғой, соның көтерілуі байқалған болса, ол сыртқы көзге адам қараған кезде көрінетін жаңағы көріністер, сондай байқаған кезде міндетті түрде ол тағамдық өнімдерді қолдануға болмайды. Сондай сақтық шараларын жаңағы қолдану арқылы біздер тағамдық токсикалық инфекцияның алдын ала аламыз. Енді өздеріңізге мәлім, осы кезге дейін жалпы шағын және орта бизнесті дамыту бойынша мемлекет басшысы жалпы мораторий жарияланды. Қазір енді мораторий өзінің күшін жойды. Сіздің мекеменің құзыретінде бақылау, қадағалау, тексеру бағытында қандай жұмыстар жүргізеді жалпы? Мен жауап беріп кетсем сұраққа. Негізі департамент тарапынан және территориалдық басқармалардың тарапынан профилактикалық бақылау және қадағалау жүргізіледі. Барлық бұл жоспар бойынша графикқа сәйкес жүргізіліп отырады. Сонымен қатар жоспардан тыс тексерістер жүргізіледі. Ол кәсіпкерлік кодексіне сәйкес жүзеге асырылады. Ал егер де бізде мысалға жаңа топтық тамақтан улану жағдайлары тіркелген жағдайда, бұл бізде мысалға үй жағдайында болса, біз жаңа эпидемиолог мамандардың тарапынан үй жағдайында тергеу тексеру жүргізіледі. Ал егер бұл топтық тамақтан улану жағдайы қоғамдық тамақтану объектісімен немесе сауда орнымен байланысты болса, онда бұл объектіге, яғни субъект өкілдеріне қатысты жоспардан тыс тексеру немесе тергеу жүргізіліп отырады. Бұл кәсіпкерлік кодексінің 144-ші бабына сәйкес жүзеге асырылады. Тез дайындалатын тағам түрлері қазір көп деп айтуға болады. Әрбір көшеде жаңағы санитарлық талапқа сай ма, сай емес пе, жалпы осыны тұтынатын азаматтардың да, тұрғындардың да саны көбейіп келе жатыр жыл сайын. Осыған қатысты не айтасыздар? Бұл енді тез дайындалатын тағам өнімдерінің объектілері, яғни бізде жылдам қызмет көрсететін қоғамдық тамақтану объектілері деп есептейміз. Бұл объектілер бізде департаменттің қадағалауында бар. Бұл объектілер бізде 220-шы приказ бұйрыққа сәйкес, бұл объектілер бізде эпидемиологиялық мәні болмашы объектілер болып табылады. Бұларға қатысты, бұрындары бізде барлық объектілерге қатысты санитарлық эпидемиологиялық қорытынды талап ететін болсақ, бұл эпидемиологиялық мәні болмашы объектілерге қатысты қазір қорытынды берілмейді. Бұл яғни жаңағы бизнесті қолдау мақсатында нормативтік құқықтық актілерге өзгерістер енгізіліп, бұл объектілер өзінің жұмысын басталмастан бұрын мемлекеттік органды, яғни департамент және оның басқармаларын жұмысы басталғандығы туралы тек қана хабарлама береді.
Ал бұл объектілерге қатысты, бізде жаңаға айталып кеткендей, профилактикалық бақылау және қадағалау жүргізіліп отырады объектіге бару арқылы. Бұл профилактикалық бақылау жүргізу үшін ең алдымен бұл объектілерге бұрындары жалып, яғни шағымдар түсті ма, немесе бұл объектіге қатысты бұқаралық ақпарат құралдары бар, немесе жеке және заңды тұлғалар тарапынан өтініштер түсті ма, соған байланысты бізде мониторинг жүргізіледі. Мониторингке іліккен объектілер, яғни жаңағы айтып кеткен профилактикалық бақылауға, бақылау тізіміне енгізіледі. Дегенмен, осы кәсіпкерлік кодексінің 144-ші бабына сәйкес, бұл объектілерге қатысты жеке және заңды тұлғалар тарапынан арыздар түскен жағдайда, дәлелді құжаттармен бірге, бұл объектілерге қатысты жоспардан тыс тексеру жүргізіліп отырады. Жақсы, енді қыс айлары аяқталып, міне көктемнің алғашқы айына да аяқ бастық қой. Күн еріп жатыр, жылғалардан су ағып жатыр, қыс бойы қардың астында жатырған неше түрлі қоқыстар, қалдықтардың бәрі қазір сумен бірге араласып, ауаға көтеріліп деген сияқты әртүрлі ауру қозырғыштарын туғызатын уақыт деп айтсақ та артық болмас дейміз. Жалпы тұрғындар осы кездерде қалай сақтануы керек, қандай аурулардан сақтану керек, осы кезде қандай аурудың түрлері көбеюі мүмкін? Енді қыс мезгілінде өздеріңіз білесіздер, тұмау дейміз, жаңағы жедел жұқпалы жаңағы аурулардың түрлері бар ғой енді. Осы бағытта да айтып отырсақ маман ретінде. Жалпы деген, иә, әрбір инфекциялық аурудың өзінің маусымдылығы болады. Жаңа пайда болып отыру, яғни тұмау аурулары көбіне деген осы өсу деңгейлері жалпы біздерде күз қыс айларында жаңағы өзінің ауруханлығы көбейіп отырады. Бүгінгі күнде енді деген мысалға қызылша ауруы. Қызылша ауруы да өзі жаңағы осы көктем айларында да өзінің маусымдылығы көп. Көктем күз айлары деп айтылады. Енді бүгінгі күнде деген ол ауру деген біздерде 23-ші жылдан бері тіркеліп келе жатырды. Бүгінгі күнде, яғни көбіне... Бірақ дәл биылғыдай көрсеткіш болған жоқ. Бұл немен жаңағы байланысты? Бүгінгі күні біздерде иммундық қабат деген болады да. Яғни деген біз, мен жаңа басында айтып өттім, бұлардың барлығы вакцинамен басқарылатын аурулар деп. Яғни бүгінгі күні... Дер кезінде вакцина алмағанның салдарынан күшейді. Салдарынан жаңағы иммундық қабатымыз біздің деген азаяды. Біздің жаңағы өзіміздің бізге ұсынылған деңгей, бұл екпемен қамту деңгей 95%-дан жоғары болу керек. Ал 95%-дан төмен болған жағдайда бұл деген аурулардың барлығының осындай эпидемия түрінде белең алуына жаңағы жақсы жағдай болып табылады. Сондықтан да бүгінгі күні мен ең бірінші ретінде айтар едім тұрғындар арасында жаңағы вакцинация. Көк жөтел ауруы болсын, қызылша ауруы болсын, жаңа дифтерия ауруы болсын да бұлардың барлығы қандай да бір иммундық жаңа қабатымыз әлсіреген кезде олардың эпидемия түрінде көп таралу мүмкіндігі бар. Сондықтан да ең басты вакцинация алу, яғни вакцинамен басқарылатын ауруларға қарсы бүгінгі күнде бізге мемлекет жасап отыр да мүмкіншілік деген аурудан алдын алу. Вакцина алудың көрсеткіштері қалай, қанша пайызды құрап отыр? Бүгінгі күні 95%-дан жаңағы жоғары деңгейі бар. Бірақ 100 емес. Бірақ 100 емес, иә. Оны әлі күнге дейін біз айтамыз ғой, жаңағы барлық жаңағы кездесетін мысалға ұжымдық жаңағы балдардың баратын жерлері бар ғой, сол жерлерде де мысалға вакцина алмаған балдар көп болатын болса, ол аурудың таралу жиілігі де көп болады сәйкесінше. Сондықтан да біз сол иммунитетті жаңағы қалыптастыру керекпіз. Коллективный иммунитет дейді ғой, және ұжымдық иммунитетті қалыптастыру керекпіз. Сол кезде біздер аурудан жаңағы алдын алуымыз қажетті деңгейде жүреді. Сонымен қатар, егер де мысалға бүгінгі күні де қызылша ауруы тіркеліп жатыр да, бізде вакцинация бар, оған эпидемиялық шаралар жүргізіліп жатыр. Сонымен қатар, қоғамда да мысалға адамдар арасы жаңағы әр адамның өзіне деген денсаулығына деген жауапкершілігі бар да, ең бастысы. Мысалға қоғамдық орындарға көп бармау. Егер кішкентай балалары болатын болса да, мысалға айтып жатыр ғой, қызылшаға қарсы 1 жасқа дейін бала вакцинация алмайды деп. Соған дейін мысалы қонақтарға бару, немесе адам көп шоғырланатын жерлерге бару, бұл да қатерлі болып табылады. Қауіп қатер жаңа жағдайын туғызады сондай жағдайлардан. Осы аурулардың соңында жалпы өлім көрсеткіші, өлімге келіп соқтыратын жағдайлар тіркелуі мүмкін бе? Мүмкін, бірақ бүгінгі күні біздің облыста ондай қызылшадан өлім жағдай тіркелген жоқ. Бірақ та бұның салдары өте жаңағы қауіпті болып табылады. Иә, менингоэнцефалит дамуы мүмкін да, мүгедек болып қалуы мүмкін бала деген. Жаңағы деген бүгінгі күндері жаңағы бізге осы маман салалар айтады да, медицина, яғни деген қандай да бір уақыттан кейін осы қызылшамен ауырып өткен балаларда
жанағы аурулардың жанағы таралу деңгейі де өте жоғары болып келеді. Сондықтан да міндетті түрде екпе алу керек. Сосын жаңа біздер айтып жатырық, жаңа сізде сұрағыңызда болды да, қоршаған орта арқылы, мысалы көкөністерді пайдаланған кезде міндетті түрде топырақ арқылы келетін инфекциялар бар ғой біздерде деген да, жаңағы инфекция көзі топырақта жүретін да, жан жануарларда жүретін. Сондықтан да жеке гигиенаны жаңағы айтамыз біздерде міндетті түрде көкөніс алып жүргенде, мысалы гепатит А, да, А гепатиті. Ол жаңағы қол жуылмаған кезде жаңағы көкөністерді қазақша айтқанда сары аурудың түрі ме гепатит деген әлде өзінің ерекшелігі бар? Иә, жаңағы гепатит А деп айтамыз ғой біздер деген. Бұл деген тоже бауырды зақымдау арқылы жүреді, иә, сарғаю болады адамдарда деген. Ол да осы жуылмаған көкөністерді пайдаланған кезде болады. Немесе мысалға бір адаммен, ауру адаммен қарым-қатынаста болған кезде қол жуу ережелерін де сақтамау кезінде сондай кезде жаңа тұрмыстық жол арқылы да жұғып отырады. Сондықтан да жеке бас гигиенасын сақтау, қоғамдық орындарда мысалы бүгінгі күндері егерде ауа тамшылы жол арқылы жұғатын инфекциялар, менингит, қызылша ауруларының тіркелу деңгейі жоғары болатын болса, көкжөтел мысалға қоғамдық жерлерде маска кию, бетперде, да, бүгінгі күнде бізде қаулы да бар, ұсынып отырған министрліктің жаңағы бетперде тағуды. Сондай өзінің жаңағы қорғаныс жаңағы ережелерін сақтауға болады. Жақсы, рахмет. Енді жыл сайын халықтың әлжуаз топтарына қарсы арнайы вакциналар болатын білеміз. Және сіз айтып отырғандай міндетті вакциналар да бар. Соңғы кезде жаңағы 100% болмауының себебі сол көбіне екпеден қашатындар белгілі бір санаттағы азаматтар. Ол көбіне теріс діни ағымның жетегінде жүргендер. Екпе алуға болмайды, дәрі-дәрмек ішуге болмайды, спиртті заттар қосылған заттарды тұтынуға болмайды деген секілді осындай бір жаңағы көзқарастағы адамдар бар екенін жасыра алмаймыз. Жалпы осы бағыттағы жұмыстар қалай жүргізіліп жатыр? Осылармен күрес, екпені түсіндіру жұмыстары, жалпы өз райынан қайтқан азаматтар бар ма екпе алып жатырған? Иә, бүгінгі күнде қоғамда екпеден бас тартушылық деген өзінің орнын алып тұр, ерекше деген діни көзқарас деп тікелей айтқанда да бұл кісілермен және әңгімелесу барысында жаңағы діни өздерінің көзқарастары бар, кейбіреулер екпеден кейінгі асқынулардан қорқады. Қазір біздерде көп интернет желісінде ақпарат өте көп. Яғни әр адам өзі кіріп неше түрлі ақпарат оқи алады да, сол жерлерден мүмкін жаңағы дұрыс ақпараттар таралмайды. Көп кісілер деген біздерде болады ғой, адамның өзінде жаңағы кейбір өздерінің ауруларын екпемен байланыстырып жатады кейбір ата-аналар. Екпе алғаннан кейін мүгедек болып қалса, yeah, мысалы ол енді осы тек қана екпенің әсерінен болды деген ұғым пайда болады. Yes. Шынтуайтына келгенде баланы екпе алардың алдында толық дәрігерлік тексерістен өткізу қажет емес пе? Иә, толықтай тексерістен өтеді бала деген, толықтай тексерістен өткеннен кейін міндетті дәрігер қаралғаннан кейін ғана екпе алады. Бірақ сондай дұрыс біздер деген интернетте фейквей дейді ғой қазір деген сондай ақпараттардың таралуына байланысты көп ата-аналар сондай ақпаратқа көбіне сенеді. Бізге деген өзімізге де күнделікті өмірде теріс ақпараттар жақсы қабылданады ғой оң ақпаратқа қарағанда. Сондай жағдайларда біздерде көбінесе жаңа екпеден бас тартып жатады. Олармен біздер егерде діни бағытта болатын болса, бізде діни басқарма бар да, діни басқарма мамандарымен бірігіп жұмыстанамыз. Түсіндіру жұмыстарын жүргіземіз. Жалпы барлық қазіргі емханаларда да екпеден бас тартушылармен жұмыс жасайтын арнайы өздерінің комиссиялары бар. Яғни бұл деген жаңағы бала мен ана денсаулығы бойынша орынбасарларымен жаңағы құрылған комиссиялар, солар өз деңгейінде жүргізеді, біз өз деңгейімізде санитарлық эпидемиологиялық бақылау, бұл барлығы жаңағы ведомство аралық ынтымақтастық негізінде жүргізіледі. Яғни барлық мемлекеттік басқармалардың бірігуі, органдардың бірігуі арқылы біздер осы екпеден бас тартушылармен жұмыстанамыз. Енді биылғы Наурыз мерекесінің ерекшелігі батыс өңіріне тән дейміз ғой, енді курсу айтынан басталып кетті ғой. Кешегі құрылтайда Атырауда өткен мемлекет басшысы, президентіміз осы курсу айтын жалпы еліміздің әр өңірінде жаңағы дәстүрге енгізіп, осы Наурыздың бастауы болуы керек деген секілді жаңағы салиқалы ойларын, пікірлерін айтты. Осы енді көрісудің өзі белгілі ғой, адамдардың арқа жарқа болып есендесіп бір бірімен сағынып көрісетін күні, қол алысып көрісетін күні, құшақтасып көрісетін күні деген секілді. Осы уақыттарда да жалпы аурудың түрлері көбейіп кетуі мүмкін ғой, мүмкін бе?
Я мүмкін. Наурыз мерекесі ол өзіміздің еліміз үшін ерекше мереке болып табылады. Және осы ерекше көңіл бөлетін осы мерекеде негізі дастарханға. Қандай сақтық шараларын қолдану керек? Жаңа өзіңіз айтып атқандай, мынау тамақтан улану мәселелері, жаңа әртүрлі мерекелік шаралар болады. Бес күн демалысты адамдардың енді тойшыл халықпыз ғой. Той топыры да жаңа алыс бер шақыр қонақтығы да көбейіп кететін түс қой. Және бізде бір соңғы кезде белең алған нәрсе сарқыт алу мәселесі. Жаңағы ол енді мейрамханаларда дәл сол күні дайындалмайтын белгілі тағамдардың. Ол енді дастарханда бірінші тоқталып кететін, ол Наурыз мерекесінде бір түрлі емес, әр түрлі тағамдар орналады. Ет өнімдері, сүт өнімдері, тіпті былай келгенде Наурыздың ең ерекше тағамы ол Наурыз көже. Наурыз көженің өзінің құрамында ол көп компонентті тағам болып табылады. Жеті түрлі тағам қосамыз дәстүр бойынша, оның ішінде сүт өнімі болғандықтан, бұл негізі жарамдылық мерзімі қысқа өнім болып табылады. Сол себепті бұл өнімді 4 плюс минус 2 градус аралығында, бір тәуліктің аралығында ғана сақтауға рұқсат етіледі сүт өнімі болғандықтан. Бізден бірақ сырттан келетін сүт өнімдерінің жарамдылық мерзімі айлап жатады ғой дүкен сөрелерінде. Түрлі қоспалары бар деген секілді. Иә, ол өнімдер енді пастеризация, арнайы бір термиялық өңдеуден өткендіктен және өндірістік қорапта болғандықтан бұл өнімдерге рұқсат етіледі жарамдылық мерзімі. Бұл өнімнің құрамында тек қана сүт емес, жеті түрлі тағам өнімі болғандықтан, сонымен қатар, бұл енді Наурыз көженің бұл Наурыз көжеден бас тарта алмаймыз бұл мерекеде, қаншалықты не болғанмен, жарамдылық мерзім аз болғанмен. Сондықтан ең маңыздысы бұл енді үйдегі адамдардың санына байланысты, немесе шақырған қонақтың санына байланысты, сондай мөлшерде ғана дайындаған дұрыс деп есептейміз. Ал енді негізгі сақтық шаралары басқа тағамдар бойынша. Ол ең алдымен үй жағдайында ол гигиеналық шаралар, яғни қол жуу, үй жинау, ережелерін сақтау. Сонымен қатар біз міне дастархан дайындаған кезде өнімді дастарханға кемінде жарты сағаттан бұрын ғана дайындау керек. Ерте дайындалған өнімдерді дастарханға қоймаған дұрыс. Сонымен қатар бізде дайын тағам өнімдері бар, шикізат өнімдері бар. Бұл өнімдерді сақтау шарттарын міндетті түрде сақтау керек. Жарамдылық мерзімі қысқа өнімдерді міндетті түрде тоңазытқышта сақтау керек. Және өнімді өндіру барысында, яғни тағам дайындау барысында пайдаланылған құрал жабдықтар, жаңа пышақ пайдаланамыз, ыдыс-аяқтар, ол шикізатқа пайдаланған ыдыс-аяқтар мен дайын тағамға пайдаланған ыдыс-аяқтар бөлек болу керек. Сонымен қатар осы сауда орындарынан өнімдер алған кезде міндетті түрде жарамдылық мерзіміне көңіл аудару керек. Өнімнің таңбалануында жазылып тұрған сақтау шарттары, сақтау температуралық режимі бар, соған аса маңызды көңіл аударып отыру керек. Бұл енді қоғамдық тамақтану объектілеріне де қатысты болып келеді, бұл тамақтан улану жағдайлары. Сол себепті қоғамдық тамақтану субъекті өкілдеріне, яғни кәсіпкерлеріміз, қызметкерлер тарапынан гигиеналық шаралардың сақталуына барлық жағдай жасау керек. Ол дегеніміз арнайы киіммен қамтамасыз ету керек, арнайы құралдармен қамтамасыз ету керек, қызметке алып атқан қызметкерлердің медициналық кітапшасының болуын, оның уақытылы өтуіне аса маңызды көңіл аудару керек. Сонымен қатар міндетті түрде ол қоғамдық тамақтану орындары тоңазытқыштармен, мұздатқыштармен, яғни қандай мөлшерде тамақ өндіріледі, сондай мөлшерде қамтамасыз етіліп отыру керек. Жалпы облысымызда жаппай тамақтан тағамнан улану фактілері тіркелді ме? Ағымдағы жылы топтық тамақтан улану жағдайлары тіркелмеді. Дегенмен өткен жылы бізде облыс бойынша бір жағдай тіркелді Бөрлі ауданында. Ол жылдам қызмет көрсететін қоғамдық тамақтану орнымен байланысты болды. Бұл объектіге қатысты тексеру жүргізіліп, яғни Бөрлі аудандық полиция қызметкерлерімен бірлесіп тергеу жүргізіліп, объектіде санитарлық ережелерін сақталмағандығы, қызметкерлердің медициналық кітапшасының болмауы, тағы сол сияқты, және өте маңызды бір талаптардың бірі ол өнімді өндіруде қолданатын шикізаттың құжатының болуы. Яғни өнімнің қауіпсіздігін растайтын құжат. Бұл дегеніміз бізде декларация, ветеринарная справка деп айтамыз, анықтама. Осы құжаттардың болуы міндетті түрде қамтамасыз ету керек. Яғни халыққа тұтынуға беріп атқан өнімнің шикізатының қауіпсіздігіне бірінші
кезекте кәсіпкер сенімді болу керек. Енді сұрттан тасымалданатын тағам түрлерінің ішінде, кекінегеше өздеріңіз білесіздер ғой, енді вирус тарайтын қызанақ, осындай фактілер тіркеліп, көзі жойылды облыста. Осындай сұрттан келетін тағамдар арқылы да аурудың түрлері келуі мүмкін бе жалпы? Қызанақтарда негізі жеміс жидек көкөністерден көбінесе нитраттар мөлшері көп мөлшерде табылады. Бұл енді ерте піскен, яғни тыңайтқыштарды көп пайдалану салдарынан өнімдерді тез өндіру үшін жаңағы норма талаптарынан көп дейсіз. Норма талаптарынан көп болып кетеді нитраттардың мөлшері. Бұл фактілерінде алып келетін соңы ол тағамнан улануға алып келеді. Яғни бұл жағдайда қоздырғыштармен емес нитраттар мөлшерінен, яғни химиялық тағамнан улану жағдайы тіркеледі. Бұл кезде енді сатып отырған адамдар енді ол өнімнің сыртқы келбетіне қарап оны анықтай алмайды. Сол себепті міндетті түрде өнімге деген декларация болу керек. Яғни өнімнің қауіпсіздігін растайтын құжат болу керек. Бұл құжат арнайы сараптамадан өткен өнімге ғана берілетін құжат. Енді бізде әлі күнге дейін жалпы стихиялық базарлар әлі бар ғой. Жаңа кез келген жерде тағам өнімдерін сатып жатады. Консерві өнімдерін мысалы жаз мезгілінде саяжайларда дайындаған жаңағы жеміс жидектерін консервілеп осындай уақытта жаңа халыққа ұсынып жатады. Бұл жерде де жаңа айтып жатырсыздар ғой, енді қандай қауіпсіздік ережелеріне аса қатты мән беру қажет? Иә, ол стихиялық сауда орындары ол қазіргі таңда күрделі мәселелердің бірі. Қанша күрессек те жоя алмай келе жатырмыз. Иә, бұл мәселе бар. Дегенмен бұл мәселе, ол стихиялық жаңағы сауда орындары қазіргі таңда біздің департаменттің құзыретіне жатпайды. Бұл біздің әкімшілік кодекске сәйкес полиция департаментінің құзыретіне жатады. Дегенмен халық арасында бұл енді біздің тарапымыздан санитарлық ағарту жұмыстары жүргізіледі. Бұл жаңа сіз айтып кеткен өте өзекті мәселе, ол жаңағы үйден жасалған консерві өнімдерін сату. Консерві өнімдерінен берілетін өте жаңа тағамнан уланудың өте асқынған түрі ол ботулизм қазіргі таңда. Ол ботулизм ауруының соңы ол жаңағы өлім жетімге алып келуі мүмкін. Өлім жетім проценттік көрсеткіші көп бұл ауруда. Сол себепті халыққа санитарлық ағарту жұмыстары барысында үнемі ескертеміз. Белгіленбеген сауда орындарынан консервіленген өнімдер алмау керектігін, үйден дайындалған тағам өнімдерін алмау керектігін ескертеміз. Тәттілерге қатысы не айтасыз? Қазір дүкен сөрелерінде толған түрлі тәттілер. Қазір біздің жеке кәсіпкерлеріміз енді әртүрлі цехтарда өздері дайындап, жаңағы жарамдылық мерзімі көрсетпей-ақ, жарамдылық мерзімін дүкен сөрелеріне әкеліп қойып жатады. Енді оны жасыратын жоқ, өзімізде алып жатамыз. Мысалы, қонағымызды күту үшін оны дайындайтын уақытымыз болмайды да. Осыдан да жаңағы енді улану фактілері болып қалады ғой. Дұрыс айтасыз. Ол кондитерлік өнімдер, ол барлығымыз пайдаланамыз кондитерлік өнімдерді. Бұл кондитерлік өнімдердің құрамында біздер сүт өнімдері, яғни сливки пайдаланамыз. Сол себепті бұлар өте жарамдылық мерзімі қысқа өнімдер болып табылады. Негізі біздің департаменттің бақылауындағы кондитерлік өнімдер, ол өнімге декларация алу үшін ең алдымен өздерінің цехтары болу керек, және ол цехқа қорытынды алу керек. Бұл объектіге қорытынды алмай, өнімге декларация берілмейді, яғни өнім қауіпсіздігін растайтын құжат берілмейді. Сол себепті кез келген тұтынушы сауда орнына барған кезде бұл құжатты кез келген сауда орнына талап ете алады. Көрсетуді талап етуге болады. Және бұл өнімдердің міндетті түрде таңбалануы. Барлық бізде кеден одағы құрамындағы барлық елдерде, 5 елде сатылатын тағам өнімдерде таңбалану болу керек. Осы таңбалануға қатысты бізде техникалық регламент бар. Именно осы кондитерлік өнімдерде жарамдылық мерзімі уақытымен көрсетілу керек. Жақсы, енді өкінішке орай біздің уақытымыз шектеулі, сондықтан бүгін студиямызға келіп өңірдегі санитариялық-эпидемиологиялық ахуалдың қандай жағдайда екенін және осы мереке кезінде қандай жаңағы тағамдардан улануға қатысты, қандай қауіпсіздік ережелерін сақтау керек, қандай жаңағы мәселелерге айрықша мән беру хақында толыққанды маман ретінде кеңестеріңізге, бүгінгі сұхбаттарыңызға рахмет дейміз. Құрметті көрермендер, біздің бүгінгі хабарымыз осымен аяқталды. Эфирде келесі кездескенше аман сау болыңыздар.